6 бөлім. Әзірет Мұхаммедтің, оған Аллахтың игілігімен сәлемі болсын, пайғамбарлығын паш етуі. Олы істің кіріспесі. Бүкіл адамзат баласын тура жолға шақыратын, күллі әлемді құшағына алатын діннің мұнан былай жасырын қалуы мүмкін емес еді. Өйткені бұл дін адамдарды материалдық және рухани жағынан түзеп, ғұмырларын баянды ету үшін жіберілген еді. Сондықтан да ашықтан ашық жариялануы тиіс. Алла тағала мына әлемдегі бар нәрсені белгілі реттілікпен жаратқан. Әрбір іс тәртіпке бағына отырып орындалады. Ал бұл қағиданы қабылдамайтындар әрине ешқашан жетістікке қол жеткізе алмайды. Пайғамбарлар сұлтаны Мұхаммедті, саллаллаху алейхи уассалам, Алладан келген заңдылыққа сүйеніп, осы тәртіпке бағынды. 3 жыл бойы пайғамбарлығын ашық білдірген жоқ. Исламды тек өз төңірегіндегілерге ғана түсіндірді. Иманға шақыруда өте мұқият, даналықпен, қырағылықпен, ыждағатты әрекет етіп, берекетке жетті. Басына келген ерекше жайттарды тек сенімді адамдарымен бөлісті. Осылайша ол исламның жеңісінің негізін қалады. Біреуге көп, енді біреуге аз көрінетін жасырын үндеу кезеңінде мұсылмандықты мойындап, Алланың аяттарына ден қойғандар аз болған жоқ. Олы істің іргетасы қаланып, енді хақ дінді жалпы жұртшылыққа жеткізу керек болды. Қанша жасырын дегенмен, мүшриктердің бір талайы ұлағатты шаруадан азды көпті құлағдар болып үлгергенді. Оның үстіне Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам бұрынғыдай жалғыз емес еді. Қасиетті ислам қағидаларын жария қылып, таухид ақиқатын күллі әлемге естіртудің мерзімі жеткендей еді. Халықты ашық түрде иманға үндеуді кімнен бастау керектігі Әзіреті Мұхаммедке саллаллаху алейхи уассалам Алла тарапынан аянмен білдірілді. Уа Мұхаммед, алдымен ең жақын туыстарыңа ескерт. Шуғара сүресі 214 аят. Алланың елшісі бұл шаруаның оңай еместігін білетін, бірнеше күн үйінен шықпай ойланумен өткізді. Қасына Әзірет Алиді шақырып алып, «Ей Али, Алла тағала бірінші ағайын туыстарыма ақырет азабын түсіндіруім қажеттігін ескертті. Бұл мен үшін ең қиын іс болғалы тұр. Өйткені тума-туыстың жайы сағанда мәлім ғой. Мәселені айта бастасам, олардың маған қарсы шығарына да көзім толық жетеді» деп ішкі толғаныстарын ақтарды. Расулалла өз туғандарына ашылудың жайын ойлап, біраз уақыт үйінен шықпай қояды. Мұны байқаған Сафия бастаған әпкелері оның хал жағдайларын сұрап білмекке барады. Әзіреті Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам әпкелеріне келген үшін ризалығын білдірген соң былай деді: «Сырқаттан аманмын, шүкір, денсаулығым жақсы. Тек көңілімнің күпті болған жайы бар. Алла тағала маған жақын туыстарымды жинап, Алланың барлығы мен бірлігіне иман келтіруге, көп құдайшылықтан бас тартып, тәубе етудің керектігін ұқтырып, ақырет азабының қаупін ескерту қажеттігін бұйырды. Әбділмүтәліп ұрпағының басын қосып, иманға шақырмақ ойым бар. Тәтелері, шақыруың орындақ, бірақ бір нәрсені ескертейік. Әбу Лахабқа айтпай-ақ қой, бәрібір мойындамайды. Ал біздің қолымыздан не келер? Әйеліміз ғой қанша дегенмен» деп тарасты. Ашық түрде иманға үндеу туралы жаратқанынан жарлық алған пайғамбарымыз Әлиді шақырып алып тапсырма береді. «Бір адамға жетерлік еттен тамақ пісір, бір кесеге де сүт құйып қой. Сосын Әбділмүтәліптің жұрағатын түгелдей жина. Бірде біреуі қалмасын. Олармен дастархан басында емін-еркін әңгімелесіп, міндетімді орындауға кірісейін. Мұнан әрі созудың қажеті жоқ» деді. Әзірет Али көкесі Әзірет Мұхаммедтің оған Аллахтың игілігімен сәлемі болсын айтқандарын бұлжытпай орындады. Ертесіне таңертеңнен Әбу Тәліптің үйіне бас аяғы 45 адам жиналды. Олардың арасында шақырусыз келген Әбу Лахаб та отырды. Келген қонақтардың екеуі ғана әйел еді. Дастарханға қойылған тамақ бір адамға ғана жетерлік еді. Ыдыстағы сүт те сондай. Әзіреті Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам бір кесек етті өзі қолымен турады да, «Ал бисмиллах, алыңыздар» деді. Алғашқыда алдарына қойылған тағамды азырқанғанмен, бәрі үндеместен табаққа қол салған. Кереметті қараңыз. Көпшілік тыңқия тойса да, әлгі бір кесек еттің бітер түрі көрінбейді. Сүтті солай. Айналдырған бір шынаяқтың таусылар түрі жоқ. Жиналғандар таңырқап, қайта-қайта ішеді. Ішкен сайын берекеті арта түскенде ме қалай? Өз көздеріне өзі сенбей, үнсіз бір-біріне қарайды.
Ас желініп болған соң, пайғамбарымыз енді сөйлемекке болып ыңғайлана бергенде, Әбу Лахаб алдын орағытып, бүгінге дейін не бір сиқырды көріп едім, бірақ дәл мынадайын көрсем көзім шықсын. Мына бауырымыз бәріміздің көзімізді байлап сиқырлап тастады. Өздеріңде сезген шығарсыңдар деп, орынды орынсыз балағаттап, Әзіреті Мұхаммедке сөйлеуге мұрша бермеді. Іс насырға шауып бара жатқанын байқаған қонақтар дәмге рахмет айтып тарап кетті.